Менің әкем 1891 жылы туғанды. Әкем айда айтқаны, 1916 жылы патша қазақтан салтат алды. 16 өзің білесің. 16 жылы патша біздің салтат қазақтан бұрын алмаған. Қазақ қаттанымайды, қазақ мас. Қазақтан алуға болмайды. 16 жылы қазақтан салтат алып, бүгінсі 91 жылы туған, 16 жылы болғанда неше болады? 25-те болмай ма? 25-те болады. Семей тартқан. Бұл уақытта қыс екен. Барып Қарқаралға жиналдық дейді. Асанның түсіпбегі деген бастығымыз болды дейді. Сол қыс екен бағана-ғана патшаның солдат жинайтын. Бұйрығын орындайтын адам. Сол қыс ол уақытта жатаққана жоқ. Қарқаралда таныстарымыз көп. Тек кешке қоя берейді. Танысымызға барып қонамызда тәңірдің жиналамыз. Зіммені шақырып түгінде еттіған бөл. Бүгіні ал, ертең тәңірдің семей кетесіндер. Қар сұмдық қалың дейді. Қалай кетеміз? Он кісінің ортасына бір әтші, паратшаны береміз. Он кісінің. Соған көйлігін саласың, көйлігін, тамағын саласың, кейімін саласың. Өздерің жай отырсың. Үйлері, патшаның әмір бар. Жүрдіп, көбісі қашып бітті. Мен қашырамын. Жәрі, жаңа асаның сүппе бастап жүрді. Шанаға кейімізді асығымызды қойып, шанының артын еріп отырамыз. Жол жоқ. Зеден қар. Жағатын отын жоқ. Далағатын неміз? Отынды қайдан табамыз? Әкесін танты мұна телефонын столбасы бар дейді ағашы. Өткіріп алды алып шығамыз, соған әкесін танып, соны жақтық дейді. Басып, телефоны өкейінде дейміз бар біздің, өлмі өлеміз керек. Сонан Семейге келдік. Семейге келген кейін бір сап-сарада біреу шықты дағы дейді. Ал, келдіңдер ме? Мұна Семейде үй жалдап. Құра беріңдер, әді қабар жоқ. Бір тәлдейіп, татартыр дейді. Гел әбешен бәріңге. Әй, нізде бір көн адамсыңдар? Тұратын үйіздеп жүрміз. Ә, берге, менің үйім. Мен мені жерді тұрамды, балық бөлді. Төрт бөл бөлі бостыр. Есенің алында бір кемпір жүр. Мен бәне деген татар баяғыда бай болам. Енді қазір кедеймін. Бірақ бөл бөл үйде тұрам. Мағанада төрт бөл бөл керек. Сендерге жалдайын. Соның ай бір теңге. Төрт адам жалдадық дейді. Бір теңге, төрт адам бір айға. Үлкен тонымыз бар, тұлыбымыз бар, сол тасшадамыз. Шіркінан сол уақыттағы дейді, Семейдің арзандығы. Әгісі таңғалады. Төрт елі шыққан қазының еті 73 дейді. Болып бедесін бір. Бір мөшек, оны алып, жаңа татардың әйіне әкеп берді. Түсті бұрқыратып көрелі шіп аламыз, қазығардан менен кешке әтшеміз осымен біре жаттық дейді. Ертең, бір күні шақырып алдықтағы қазақтан солдат алмайдым болды. Қазақ солдаттықы жарамайды. Қайтыңдар дейді. Сосын әшіміздегі ширақтар, өй, мұның қалай сен шақырдың, шақырып алып етті де кеттемейді ол. Ал біз жайып жалпы келдік, қалтамызда көк дейін ақша жоқ. Не көлігіміз жоқ, қар мынау. Кімді мазақтайсың? Әйдет дейді, қазақ екен дейді. Шақырды үкіметке бағынып келдің енді. Ал солдаттық алмайды, қалай қатсың олай қат енді, әй қайтесің оны. Сөзін әлі білік істірәті дейді, қайсақ болды табамыз. Енді ауылға барғанда жаңа он баланың бірі. Дейірменнен басқа күнгіріс жоқ. Ондан істейміз. Қой. Үш жүрдіміз кәсіп істейік деп, қасындағы екі жігіт түгіттіп, жағы биларамыға келдік дейді. Ой, күрсілдеді біліп, тіліп тұр, оған өткігі салып, дөй-дөй бөрінені береді, бір-бірінен өрсең біртенге дейді. Күшіміз сүйім ай жүрген дөт жігіт, бөлен бай бөрінен береміз күніне дейді. Ақша олай. Жағы татардыңдер жатырмыз десе, орын алдық, кейім алдық. 17-ші орданды ғой күмі. 17 жылдың жазырымында Құдай Семей дұрдық дейді. Қызылдар кеп барды.
Қазалығым, ақығым бізге бәрі бірдей тамағымыз тоқпаса бол. Оған не керек? Сонсон дейді, бір Петра деген орыс. Әй, Рамазан, менің әкімет, әй, Рамазан, сен қайтпа олға. Сенің үкіметің келе жатыр, керейдің үкіметі. Сен мынау, Жеміс Вада деген мекеме бар, Жеміс Вадада 150 аттар осыны бақ, атшы бол. Әй, Жеміс Вада деген ақсақал мекеме болған жоқ деймін ғой. Өзің мынау немене оқыған дейді. Сөйтсем, Жемісті ба? Әлі қан Жемісті ба? Нің бастығы болды ғой. Қазақтар ауданын Жемісті болды деп біткен. Нүкейінен білдік қой. Соған кеп жүріп айтасын, атшы болып, соны әлекеге жолығады ғой. Петра деген сол, атқыраның бастығы екен дейді орыс. Соның бір күн, әй, Рамазан деді. Әлекеге атшы сауырып болды. Сен әлекеге атшы болыпсың. Өй, әлекең кім? Өй, мынауыңыз қалай емес. Әлі қан бөгі қатты білесің бір. Әй, ол сен Мейдемет дедің дейді. Енді біздің мына жер тағдығы ғой. Оның інісі мақаны алып отырған біздің туған апамыз ғой. Ойбай, әлекен осында мен. Жарайды, а, бірақ деді. Оның жегетін екі күреңі бар. Ол күреңінің рационы бар. Тәртің қанша сөз дейді, жем дейді, түсті қанша дейді. Ол жегіп жүргенде көшеде ат тұшпау керек. Ат тұшу деген ол үлкен базар. Ол қатты қадағы. Ой, бәрі аттың жағдайы менен сұрамай ақ қойсар. Енді ертең кел, таңертең ерте. Ол кісі үйінен алып келу керек. Сонда таңертең тұрасам жүр. Таза-таза киімдерімді киім. Келіп екі күреңді жегіп, екі күреңнің жегуінің өзі қандай бізге мақсат дейді. Мынау әлекең екі күреңі дейді, көшелек айтып бара жатқанда дейді. Оған атшы болу деген үлкен арман ғой. Екі атты жегіп, таңертең 8:30 есігінің алдына бардым, адресін айтты. Есігінің алдына барып, атымды тоқтап, жалды сыйпап, арбалардың бәрін жөндеп жүріп, мұртын жиратқан. Әлекең шығып дейді, бұр көріп жүрдіміз дейді. Аман басын ижетті, атқиып отырды. Ақырен желдіріп барып, конторының алдына түсінді. Үш секіріп түсіп кетіп қалды, мен қанды ат соғырып қырға келдім. Кегенің кейін Петра көрдің бәл екен деп дейді көрдім. Ол кісі солай, ал ол кісі қазір бірге 10 минут қалғанды әбетіне барады. Сен атың деген дайын тұрасың. Мен жері, екі күреңгі қолым жетті. Ой, сипалап дейді. Тазалап. Қайтқан рационын беріп, сағат бірге беріп, 10 минут қалғанда келдім, атым жегіп, лып етіп отырды дағы үйіне келдік. Үйіне келдік дағы лып етіп түсінді, қайта қайтып көп, әй, атыңды ана жерге байла. Жүрсесін, үй ойсыр. Үй ой, керемет төрігінде қалай барам. Рахмет дедім, жоқ жүр. Атты байлатты, үй көріп кірді, үш бөлме жұпыны. Ауыз үйде бір диван тұр. Ағаш сыйма. Соған отырды. Өзі жарып шешініп, бәлі киімін киіп, жуынып. Кухнясына келіп отырдық. Бір орыстың қатыны тамақ әкеп жүр. Күтіпші екен ғой дедім де қойдым. Орысына әйел екен білмеймін дейді. Қол кеспе. Қойдың асықты жілігін бөлек салып бір тәрелкеге. Маған бір тәрелкеге өзі, әлекеңе бір тәрелкеге өзі. Екі кітілімнен нан. Әкеп қойды сөйсін. Әй бала, келіп нан іштетті. Енді оны отамақ түсмейді, менен жемейді, мұны айтты сен же. Керемет қойдың жілігін жеп алдым. Ал енді ауыз үйдегі диванға барып қисай. Жоқ қисаймай, мен аттың қасына барамын деп. Әлекең ат құмар екенсің ғой, жарайды өзің бі деді. Мен біраз қисай боламын да, сағат сол 5 минут қалғанда шығамын деп. Төрге кіріп кетті. Мен келдім, аттарымды сипап, өйтіп бүйтіп отырғанда бір уақытта шықты. Келіп әкеп тастадық. Бұл уже екінші күн. Үшінші күн, әй бала, танысайық деп дейді, тамақ ішіп отыр. Қай елсің, қайдан жүрген адамсың? Бір тиянақты баласың ғой. Өй, әлеке? Әлеке деген жоқ деді. Өй, төрі, мен Тоқырауындықымын деді. Өй, Тоқырауындағы мың баласың? Әлиманың барасың, ұйбай әдейірмеші Әлиман ба? Ой, Аллай, адамның тағы бір қызық қой, кездестіре берекін қой. Әкең тірі ма? Тірі. Сенді үші ағай дедіңдер, ана Мансұр өмәлі, үші өде тірі.
Ой, Алла тағдырды қарай көр. Мен Әліқан бөкей ханым, Желтаудағы Нұрмұханның баласы Әліқан мен дейді. Астыннан басыма тақсыр көдей болды дейді, Әліқанның атысы болды деген еді. Ойбай тақсыр, Құдай жақсы кездестірген екен. Ал бала. Енді саған айтатын менің бір ақша жоғым бар. Енді сен мына ақшаны ал. Бір бума қаржақтың ақшасы дейді. Екі ұстап. Сейіп тастыды, лақтырып жіберді. Базарға бар. Өзіңе керекті. Ат. Көшеде жүргенде киетін киіміңді бөлек ал. Үйде жүргенде ат күткенде киетін киіміңді бөлек ал. Мынау тырнағың өспесін. Шашың өспесін. Әкең ұстап алған адам ғой. Сен білесің ғой темірді. Бәкің өткір болсын. Біздің әкейдің бәкісі өткір болатын. Жанып-жанып жіберіп шашымды алып жүр имамда. Мен барған жерде бізге бөлек бастамақтардан. Сен соны жақсылап қолыңды жуып біл, таңдағың өспесін жақсылап тура. Тура батырып аузыңа тастап жіберіп жүрме. Ол өлім, сол етті екеуіміз ғана жейміз. Қаттесі кірдем, аузыңа етті тастап жіберіп, жоқ, ондай әдетім жоқ дедім де. Сонсын қолыңды жақсылап сөрт тағы кейін шегініп отыр. Тұздық құйғансын, сол етті екеуіміз жейміз, басқа кім жемейді. Жақсы дедім де. Дояу қагер кәремет қоғанды де, шіркін тағдырға, Аллаға рахмет мінекей, мен жерлесімді кездестіріп, деп кәремет қоғанды де. Сонан сол, отырмайды енді де. Тізім жасақ ба, бүгін кешке ертең кешке бәйленің қона қымыз, ұлықтары қышпейді. Сәкендегі дейіне, бәлен жазылсын әкелді, бәленім сол күрің атпен тасыдым, бізге бөлек, Әліқынды бөлек ұстайды оны, үстелі бөлек, екеуміз бөлек, сонда кетті тұғыраймын әдемілеп. Жақсылап үстіне тұзықты құямды, қолымды сүртіп кейіншеген отырамын. Сонда намал қарап отырғандар айтып дейді әйәлекей. Түрі көрген жігіттің тілі сынықты үшін. Мен әбір балан қалай тәрбиелегесің. Байқап отырмыз, бір нәрсе аузына салмады. Ел біздің төренің тәрбиесі сол болады дейді да қояды. Сонымен жүрдік қой дейді. Әй, арай деп дейді, мен ғана атарамызың ба. Арай, сенің үйленетін уақытың болып қалды емес. Бір керемет төренің қызын алып берейін. Ой, әлекай әзір жүретірайық дейім дейді. Сөйтіп жүгінді, қызыл келді дейді. Қолдай көрсілді өтіп. Көрген жерде зең бір екті атып. Қызылдар келе жатыр. Ел 150 ваттың ішіндегі тәуірін біреу мініп, біреуін жетектеп кетіп жатыр дейді. Земствадағы қызметкерлер. Сонсын бір күні рай бергелді дейді. Далаға да отырдық екеуміз. Көзіне жасалды дейді. Орамалын алып сүртті. Ал қарағым. Бір талай еңбек жасадың, сенің ешқандай жаманшылық көргім жоқ. Өйткені қанымыз бірге қой, тоқырауының соң біріншісі қой. Енді бұл маған тұрға болмайды бұл жерге. Мен енді бойтасылауым керек. Әлеке не дейсіз? Бойтасылаған ай. Әй, мынау келе жатқан үкімет сендердікі. Қызылың болса. Оның бір солдат келеді де. Менің Әліқан екенін бағайдамысың. Бірақ мені бірақ тартады. Мен бойтасылай тұрайын. Мені Ленин алдырады Мәскеуге. Басқа тастамай. Сен ертең таңертең ертерек базарға бар. Қалтасынан әлі қаншақтың ақшасын екеуін тастап дейді ме? Сейіп тасында. Осыған ақсақалдардың киетті киімі бар ма? Саптама еті, түлкі тамақ, шапан. Сосын мынапа өскенің үстін алып тастады, жайдақтап кигіз сал, үстінен көрпе сал. Сонан кейін екі сөткі өзіледі бір тамақ ал. Таңертең сағат бәленде есіктің алдына келді. Оны қайтесіз дедім дейді. Мен бойтасын айтырайын. Бір білмейтін солдат келіп атып кетеді, оған үкімет не істейді. Анау үкіметтер келіп орны қанша мен жүздесіл айтырайын. Қайда баратынды құдай біледі дейді. Қайда барасыз әлеке. Мен ала кетіңіз жоқ, сен әкетпейін. Мынау келе жатқан үкімет сенікі. Ол келгеннен кейін сені анауағы Земствадағы аттар түзелудің, ел ұшақсы ат қалды дейді жаман жұмана. Соны апарып бір сайға бақ, сол келген күн әкелдегі бастығының алдына өткіз.
Әлхан дегендер қас кетіп қалды, мұны уақытты біз сіздерге дайындап отырмыз десең болды. Партияға өткізіп, екі күн жұмыс істетеді, үш күн оқытады, екі жылда менің орныма тұрасың. Кетіп қалма. Екі атаға барып басың, ол екі атсаға не пана болады әлі маңға. Қатты айтам деді, дейді. Қатты айтам осы орында, жарайды орында. Сонда артем, алдында әйелі мен ұлының қызын, орыс қойының әйелі. Қоя берген дейді, мұппайызға мен. Лабетіп барбаған мәттіғі бетімден сеп қошпам. Екі күрімін түр дейді кетті, оны қайды кеткенін білмей. Қытай кетті қой дейді, қойдық дейді, көбісі Қытайға кетіп атыр еді. Жәрі? Кедейдің үкіметі келді, қып-қызыл саралы бол. Сол жерде қызмет істеп жүріп, Жүсіпбек. Аймұрт. Сол секретар дейді. Жағалардың есігінің алдында отырады. Аймауды. Бізді анауалы төрде тұрған бастық кірдесе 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 шәр башы. Сол Жүсіпбек Аймауды кейін бөлдік дейді. Бір оқи әлді құлай Исам осынан қиқап қызыл көрсіп-көрс әтіп зеңбіректі атып дейді. Елдің бәрі қашып кеткен, магазинді анап кеткен, бітшіп семей. Жарайды кегінен кейін жеме, отырттаған тәртіпті жасай бастады. Бәлен магазиндегі дүния қайды, төлем магазинде дүния қайды. Сосында қалған дейділіп атты, ақырынан айдық берден дап шарбаққа қамап, бастыққа келіп, орысшаға судай болатымыз. Орысшылап айттым дейін, мен осылай-осылай. Осының земстваның атшы сені. Елдің бәрі бір-бір атты мінді, бір-бір атты кетік бар. Бір елі ат қалып еді, соны бағық бар, бізіге әкеп тұрмын деді. Құдай көтер уақыты дейді, біні кейбіздің адамыз. Әй, Аймауды, мына кісіге бір қойдың өтті, екі мүші күн, 5-6 келер шай, бір шапағанды жазып бер маңызден деді. Күйерайды, оны уақытты, сондық дүния. Соны сады. Жүсіпбек бүнің баған танысып алдым дейді, енді мұны қазақ екен. Сөйтіп жүргенде Сымақан деген ісі болған, Әлхан. Туған інісінен 62 жылға қайтыс болды. Сол кісі жүрді сот өтті дейді. Соны әкеп жатты дейді. Әкеп жауып жатыр дірелерді дейді. Қожаларды мол оларды да шыдан еттеп жауып жатыр. Сымақанды жауып тастады. Пиріде шалымы Сымақан өлуге айналды. Сосын әкі Жүсіпбек айтты дейді, әй ана төрелді ғой. Бүгін үш күн болды, түк бөлмеген, суда берген жоқ. Дедді бір арыз жазды дейді жаңа отырғанға. Береді ашалы ол құсат едіңіз. Ананағана барып бер, ол біріншінен арызын қабылдамайды кетті, ұп шығады оған жасып қалма. Екінші рет тағы ұп шығады, үшінші рет мені шақырады. Сосын айдам ғой деді дейді. Шырпыны кейімді кейін жаңа арызын ұстап ем, Жүсіпбектің жазып берген. Бүкіл қанып сөйдеп айдап шықты. Ертеңіне келді, тағы келдім. Ой, әпет бір шол бүкіл қанып сөйдеп. Әй, Аймауды, күтон да қой деді дейді, орында отыр. Сосын келдім де айттым дейді, бұл қарапайым адам жұмыс көр. Сымақанның қарамағында болған Сымақан ешкімге қастық жасамаған адам. Көйлегін шешіп берген адам, ол төрі бірақ. Соған тамаға кетті дедім дейді. Мәдетіп қол қойып берді, енді алып шықтық. Сонда Ахмет Жамет дейді, міне Сәмет. Семейде нағашылары бар дейді. Бізді бұл Әлханның, Сымақанның шешесі бегім деген кісі. Бегім қаным атанған. Қаралар қанды, түрі болмаса қаным атамайды ғой. Сол бір тай сойып әкіп, қымызы менен алдай жерде тұрды. Сонсын айты дейді. Аймауды, ананы солдаттың қолына бермей тамақтарады. Олар өзі аш жек қояды. Сымақанға бермей, Сымақан шақырды болыңдар. Сенің мұна қолыңда қағазың тірек, шақырып бермесе, қазір бастыққа барам десең бір, тұшып береді. Сосын келдім де, жаңа Ахмет мен Жәметке, бір кәрімет таң сөйбекке мен, бір саға қымыз алып көтеріп алып көтеріп әгілер. Сымақанға барып береміз деп, жоқ шақыр өсіне берем. Демек, қиқалақ деп еді, мен айттым дейді, ең әнші әлі күпайру. Демек, ойбай деп, Сымақанды алып келді, Сымақан өлі ойнады дейді, үш күн төрт күн тамақ ішті дейді. Ой, көрісіп, сүйісіп, ой, Рамазан ай.
Ойрамызан айымыз жақсылығын қалай ұмытамен деп дейді бар айтқаны. Сонда сол жағы тайдың еті менің қымызын ол сүйде өзірден жатқандардың бәріне өліп біреді ғой, өліп өшетін адамен. Сонан сымақан дейінді елге сұрау жіберді. Бұл уақытта мұнда үз телефон жоқ, кісі менен жібереді. Сымақан кім болған? Не істеген? Ол өзі өте қайырлы адам болған ғой, мына көйлегін шешіп беретін ол кейінде. Көрдік қой жездеміз, оның әйелі Мария деген біздің әкейдің апасы. Сондай мырзадан болды. Ой, елден қағаз келіп жатыр, Жүсіпбек айтады дейді, сымекеңді жақсылап келіп жатыр. Ой, сінде көйлегін шешіп берген, бір тілім нанды бөліп жеген, түбі сымақанды босатады деп сол бір айдан кейін сымақанды босатты. Сосын бір күн отырып, айрай деді дейді, әу, мен мынау мұстақымнан бір жақсы ат алып берейін. Сен ауылға барып, аха дейтін дейді әлекең. Ақаның жағдайын біліп көрсең қайтеді, қайда екен? Е, барып көрем. 150 ат бір Малдыбай мұстақымның ағасы бағып жүр дейді, әкәншектер ат жинады ғой. Соның 150-ін жинап, бағып жүр, бір керемет, астында бір күрем қатық баған жаратып. Әгі жер жеңгеге даттар тұра қашады, сойылдың астына алып тұра қуат, алып береді, лапылдап бір күрем ат дейді. Сымеке дедім дейді, мен анау майлы, майланып кеткен атты мініп алып тұра шаба алмаймын. Мен бұл кісі жылқының жағдайын біледі ғой. Оны жүре жақсылап таңастыру керек, а мен жүрген бетте қатты жүруім керек, анау шалдың астында күреңді алып бер деймін дейді. Әй алла жылқы танисың, мұстақым қайтып еді дейді, мұстақымның ағасы екен дейді туған. Ақсақал ақсақал берген іште, ана атыңнан тыс. Оны қайтесің, мынау сот ауылына жіберемін дейді ана атшысын. Ойпырай күрең ат кетсе ат бағу қиын болады. Қашқан атты ұлыпты болсының арқасы, Құдайдың арқасы. Енді мен жылқы аяп ақпасаң бір ұтап жүр. Күрең атты алып бер, лапылдап тұр. Сырылтан да Ақайдың қасені де бай, Шаншар. Шаншар. Соған қат жазып берді. Мына баланы жібердім, астына қаты жарамсыз болса ат бер. Аха деуші еді олар айтқанда дейді, ақамнан хабар бар ма? Қағаздықты, қуанышыма тығып ап. Күрең атты мініп әкелсе анық бағам, лапылдатып. Сырылтанға жетікпесем, ылғи кедейлер балшық құйып жатыр дейді. Ал енді қасен деген кісіні кейін сөгетін көрдік, мынау екі мұртын былай құлағына қыстырып қояды. Былай қойып сүр. Ал осылай ел түрегеп тұрғанда, ол кісі отырғанда, түрегеп тұрғандардан бойы биік адам еді. Сондай дене болды. Сымақанның қағазын беріп оқыттағы, едең дырайы қалмақ. Ой, ақасы жерта дейді жатыр деді, кеше білдіріп алдым. Ертеңінен сосын тұрғаннан кейін, ай бала, ал енді мына төреңді тапсырыпты, ат бер деді. Ат аласың ба? Ой, ау менің енді адалдығы ғой әкемнің, содан бір атты алып жетектік бітсе, оған былай демейді ғой. Жоқ, тақсыр өзімнің атым жетеді деді. Ойбармай, маған таза боласың. Жерек, қояндыны білесің ба? Енді кейде жүрген қояндыны білем ғой менің. 15 шақырым жерде қоянды бар. Қояндыға барғаннан кейін ауылыңды табасың, табам бір рахмет деп күрең атқа мініп ап, қояндыға келіп бір шай ішіп ап, жаман қызылайдың сырты мені желтауға бірақ тарттым дейді. Соған бірақ тарттым, үйіме бармадым дейді. Жолдастық сақтағанын қарашы. Күндесін түсіп барады, қасым қорасы дейтін қора бар сол жерде, бұлақ бар ағып жатқан, соның ар жағында бір бел бар. Соған шыға келсем, төренің ауылынан түтін шығып жатыр екен. Ойпырау, бұлар бір жиын, не жиын мұны ба? А бұлақтың басында, бұлақ былай төскейді, көбел жиналы отыр екен дейді. Жүрден де әліқанды кездестірем деп ойлағам жоқ. Тағай-тағай келсем, ең төрінде отырған әліқан дейді. Бұлай басын езеді, көрді ақ дейді, әңгіме қасауып отыр екен. Келдім де қатымды қаңтар, қисайып жаттым өзім, шаршап қойған адам. Бір қалық бір нетіп отыр, сосын жаңғыс әңгімесін бітірді дағы деген. Ал деді, азаматтар, сендердің үкіметтерің келді, біздің үкімет құрылды. Енді сендерге менің тапсыратын шаруам. Айбазылқан деді дейді нісіне,
Бір төрт әт дайында, төрт жігіт дайында. Жоғарыда Талпақтың Ахметжанына жібер. Бергі орта неде Бекпенбеттің Ахметжанына жібер. Құтауықтыда Сармантайдың Ахметжанына жібер. Төртеуін ертең түске шақыр. Солар мен айтатын әңгімем бар дедім. Дәм татысып қалсын. Сәдуақасы дегеніміз бір әкеміз ауданда өлді. Соған жібер. Әбілденің Сәдуақасы деп. Бес атты айдады. Ертең таңертең сол бесеуі де келді. Жаңа бұлақтың басына отырды. Сонда бегім дейді. Шешесі. Шешесі. Оқысы қартайық баған адам анандай тастың үстіне көрпе салып, қиғыз салып, кимешегімен отырды дейді. Бегім. Бегім. Сон-сон бәрін жинап алып, етті жеп, бәрі шыққан деген алағайын. Біздің үкіметіміз құрды. Сендердің үкіметтерің қызларды келді. Енді сендер мынау малдарыңды таратыңдар кедейлер. Өзің мінетін атың шетін тамызың сиырыңды алдық бар. Бұл сендерге мал болмайды. Бұлар келісімен сендерді тартып алды. Енді сендердің істейтін кәсіптерің тек қана мына тоқыраудың бойы қара топырақ ағып жатқан су егіспен күн көресіңдер. Осыны істеңдер. Бұдан басқа сендерге пана жоқ. Енді үкімет өзі біледі ғой. Мен Қарқаралыдағы Бекпенбет деген татардың үйіне мынау екі көрім аттарбаны тастап кетемін. Маған көшірдің керегі жоқ. Мені ленін жіберіп, енді былай қарасақ дейді, таудың басына бір екі салды, найзасы шошты қамылтықпен түсіп келе жатыр. Келіп тағы қойсынан бір қағаз түсініп еді, шаспа едім деп өш айтты дейді. Сөйтсе де ұстауға жіберген салды деген анау прокурордың санихасы екен ғой. Содан сол анасы отырған, келіп тағы дейді, тұрып, ал аман мұңдар деді тағы, анасының алдына кетіп зерлеп отырып, ал ана, мен 6 жылға кетіп барам. Анандалық ақ сүтіңді кеш. Қайтып сізге мен келіп топырақ салам салмайым деп айта алмаймын. Оны Құдай біледі. Ана ақ сүтіңді кеш, ақ сүтіңді кеш деп кимешекті көтеріп жіберіп, төсіне қарай қатықпаған емшекке ескегенде қайта алғанда төсінен аққан сүт бұлақтай лақтылады дейді ғой. Жыламаған адам қалмады дейді. 90-ға кеп отырып қатықпаған кемпір. Бет ауызы сүт боп шығып. Кимешегінің етегімен жасы көзіне жасалып, сөтті шешесінің маңдайына ескетті. Түлдеп жөнелді, есіл сабазды аптыстады қойды басы мен бітірейін. Бұл 22 жылы, үйілдің ші. Бұл енді менің әкемнен естігенім, мені жанымды шығара алмаймын ғой. Бір үйге қонаққа келеміз, 20-30 адам дейді. Әліханнан басқа кісі жетпейді. Әлеке, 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 әлеке. Бір ауыз бір сөз айтпайды. Орысшада солай деді, қазақшада солай деді. Ондай адам жаралама дейді. Иттің балалары атпыстады ғой. Ондай адам жаралмайды ғой. Ой, қандай адам жаралмайды. Әкем айтады, қан қақпа дейді. Қан қақпа. Қалық тұтқа дейді. Тұтқа. Шешен шеңбер, батыр қорған дейді. Ах. Әлесінен қалмайды, әлекең сөз етті. Сондай сандарды айтушы әтсергін, еңкілдеп жылайтын есіл сабаз атпыстады ғой. Есіл сабаз кетті ғой енді қазақта. Әлі қандай ешкім жаралмайды ғойды. Ой, егіл деп тұр, біз ауыз жарықтық.